Шымкентте Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне 1 миллион теңгеден беріледі. Шымкент қаласында қазіргі таңда 21 Ұлы Отан соғысының ардагері тұрады. 9 мамыр жеңіс мерекесіне орай әр қарт майдангерге жыл сайынғы бір реттік ақшалай төлемдер түріндегі әлеуметтік көмек 360 айлық есептік көрсеткіш, яғни 1 миллион 20120 теңгеден үлестіріледі. Шымкент қаласында 21 Ұлы Отан соғысының ардагері болса, соның бірі Қаражан Естемесов. Ардагерді жеңістің 76 жылдығымен құттықтап келіп жатқандар қатары көп. Сондай-ақ санаулы күндерден соң қария 100 жасқа қадам басады. Соғыстың зардабы мен қиындығын көрген ол бүгінгі ұрпаққа тек бейбіт өмір тілейді. Небәрі 20 жасында соғысқа аттанған Қаражан Естемесов отанын қорғау үшін Берлинге дейін барған. Сол бір зұлмат жылдарда көнекөз ардагер есінен еш шығарған емес. Құлағым, керек болғанды, бірнесе құлағым. Данадағы өнердегі арқандағандар, аттар, басқа майуандар, жағы жүбін өзіп, бөрмай қашты бәрі. Сол әлі құлағым аңсы-мінсі оқтасында естеді, бірақ жақсы естпейді жағы. Мен тізеден тейді, тізеден екірет тейді. Басқа жерімен тейген жоқ, бірақ басқа жерімен еді оғы өтіп атты. Жоған командалердің бәрі мені жұмсайды. Соғыс кезінде біз басқа мемлекеттерден жәрдем алдық. Олар, өйткені олардың да басына түседі бұл оқиға. Ажал жеткен бешаралар өлді, ал мүгедек болған мүгедек болып сөйді қалды, ол түзелмеді. Қатары сиреген соғыс ардагерлері еліміздің қазынасы саналады. Оларға арналған құрмет пен сый ешқашан таусылмайды. Шымкент қаласының жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасының мәліметінше соғыс ардагерлеріне үлестірілген 1 миллион теңге қаражат барлық ардагерлердің есепшоттарына толығымен аударылған. Бізде енді жыл сайын осы көмектер беріліп тұрады. Одан бөлек мынау шипажайларға ем алуға болады. Және де 12 күн тегін ол кісілерге. Және де басылымдарға жазылуға болады. Тегін басылымдарға, журнал газеттерге. Ол да тегін жазылырылады. Мынау 4 ауданның ардагерлер кеңесіне тізім жасақталынып бізге өткізіріледі. Сондай-ақ қала мәслихатының шешімімен 3307 тыл еңбеккеріне 35 мың теңгеден астам бір реттік ақшалай төлем жүргізілуде. Оларға барлығы 115 миллион 758 мың теңге көлемінде қаржы бөлінген. 7 мамыр отан қорғаушылар мерекесі қарсаңында соғыс ардагерлеріне теңестірілген азаматтарға. Атап айтқанда Ауғанстанға жіберілген әскери міндеттілер, Чернобыль атом электр станциясындағы апаттың зардаптарын жоюға қатысқан адамдар, Семей полигоны ядролық қаруды сынаудың салдарынан мүгедек болған, радиациялық апаттар мен авариялардан зардап шеккен азаматтарға 105 012 теңге көлемінде ақшалай көмек аударылған. Жалпы бүгінгі таңда Шымкент қаласы бойынша зейнеткерлер саны 82 124 болса, оның ішінде 21-і Ұлы Отан соғысының ардагері. Аруна Пернебек, Абылайхан Айдарбеков, Айға қоғамдық телеарнасы.